Мінекей сүйікті көрермендер, сіздердің көріп отырғандарыңыз Әгугай мәдениет тарқату шекті серіктігінің өздеріңіздің жаңа жылдарыңызға арнайы дайындаған «Хош келдің жаңа жыл» атындағы шағын концерттік бағдарламасы. Сахнамыздың ендігі сәні қос қоңыр қаздай болып келіп отырған әнші азаматтарыңыз Күміс Көмей, әнші азаматтарыңыз Ылғар Мырзатайұлы менен Сайран Қағарманұлы. Хош келдіңдер жігіттер. Қош көрдік. Неге қалыңыз қалай? Баршаңызға жаңа жыл құтты болсын айтамыз ардақты ағайындар. Сонымен келіп жеткен жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Әрқашанда отбасыларыңызда береке, бірлік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет. Келіп жеткен барлықтарыңыздың жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын. Жаңа жылда барлықтарыңызға мол табыс болсын. Бірінші денсаулық болсын. Рахмет, осындай бір керемет ортаға шақырып жатқандарыңызға әрине қуана асыға жетіп жатырмыз. Рахмет барлықтарыңызға. Сайран, жаңа жыл құтты болсын. Өздеріңе де мынау шығармашылық табыс тілейміз. Бүгін мінекей алтындай уақыттарыңды бөліп бүгінгі ел жұртпенен осы «Хош келдің жаңа жыл» бағдарламасы арқылы жүздесіп отырсыңдар. Қандай да бір тамаша әннен сәлемдеме ала келген шығарсыңдар. Нүке, өзіңе де рахмет, жаңа жыл құтты болсын. Сонымен енді бүгінгі осындай кереметтей бір бағдарламаға әрине қонақ кәдесі ретінде Шайтқазы Зейнелғазұлы ағамыздың «Гүлгінес» деген тамашаны алып келгеміз. Соны жаңа жылдық сауға ретінде барша тыңдарманның құрметіне арнасақ па деп отырмыз. Қабыл алыңыздар, жаңа жыл және де құтты болсын. Көп-көп рахмет. Ән тыңдайық. Шақта шаққан шалқа тау орман тасы қорған су балды кең дала салқын самал келе маңса жаз келіп жердің жүзі шайнағанда ел күші бауыл бие байлағанда Күлгінесті тамашала ойында тауларында шайлауында Ақ өзен нарат шақпы шайлаулары Түптілік малға толған қойнаулары Шамырай кеп қонған бәрі Жаз келіп жердің жүзі жайнағанда Ел күші бауыл бие
yaşamak. Oyunda kavlarında şeyla oyunda. Şas gelip şirdim çözü şeyla kanda. Yıl başı bağlı diye baylağanda. Kırıp kaytılgın eski kalmaşalar. Oyunda tavlarında şeyla onda. Kırıp kaytılgın eski kalmaşalar. Oyunda tavlarında şeyla onda. Келді айлар аунап сары күз, асық басақ қыста жетер жанымыз. Төрт маусымның тамашалап келбетін аман есен жүрекші бәріміз. Жаңа жылда баршамызға амандық, денсаулық берсін деп ақ тілек айтамыз. Сағанамыздың ендігі қонағы өздеріңізге әптен таныс әнші, жүрек жүргізуші Тәлет Нұрданбекұлы. Тәке, қош келдің. Рахмет. Тәке, енді бүгінгі қош келдің жаңа жыл бағдарламамыздың алғашқы сұрағын бастап кетейін енді. Өзіңнің өнердегі жолдасың ретінде өзіңді әптен білеміз. Соның бірі ақын Таңжарық бабамыздың қара өлеңін айтып алғаш киелі сахналарда ролын сомдағаның. Халық өзіңді сонымен білді, сонымен таныды. Бүгін мінекей Таңжарық бабамыздың ролын сомдаған Тәлеттен өз алдында өнері бар, өлеңі бар дара Тәлеттің табиғатын тыңдап алсақ. Рахмет түке. Енді халқымыз айтып жатады ғой. Таудай талап бергенше бармақтай бақ бер деп. Бәлкім бармақтай бағым болар. Күйтін көркем өнер мектебін тамамдап, ауылда жүрген күндерімнің бірінде 2013 жылы Іле облысында Таңжарық бабамыздың 110 жылдық концерті өтетін болып, сол концертте шағын қойылым істелетін болып, қойылымға әкемнің ролына шығатын шақыртуды қабылдап алдым. Шақыртуды қабылдап алғанда бір жағы қатты қуандым, бір жағы қатты алаңдадым. Осы жұмысты соңына шығара алам ба деп. Кейін істің сәттілігін беріп, концерт халыққа тарап, алқауына бөленді. Осыдан үлкен қуаныш жоқ шығар. Бәрекелді. Сондағы менің бір көргенім, Таңжарық бабамызбенен Әшім Дөңшіұлы бабамыздың кездесу сахнасында өзің салсері жігіттерді бастап, анау сахнаның ар жағынан келе қалған кезіңде бүтін ел қуанып, қошаметтеп орнынан тұрып кетті. Әуелі әжелеріміз кеңкілдеп жылап жіберген кездерде болыпты. Сол бір әдемі сәттерден өзіңе алған елестерден әсерлеріңнен бір кішкене әңгіме болсыншы. Дұрыс айтасың дүке. Сол концерт тамам болып, халықтың алқауына қатты бөленді. Аталарымыз, әжелеріміз батасын беріп, маңдайымнан сүйіп жатты. Содан бастап тәкең аталып кеттім. Ауылға келсек, танитындарым бар, ой мынау Таңжарықтың ролынан шыққан бала ғой. Содан бастап енді өнердегі бағым ашылып, тәкең бабамыздың алтын сөздері мен асыл өлеңдері басыма бақ боп бұйырды. Бақ басыңнан таймасын. Әлі де тәкең бабамыздың айтылмаған өлеңдерін, әндерінің халықтың жүрегіне жол тартып орындай беруіңді тілейміз. Олай болса, тәкең бабамыздан өзіңнің әдемі дауысыңмен бір ән тыңдасақ. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Алда келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жылда жаңалық көп болсын, уайым қайғы жоқ болсын, көңілдеріңіз тоқ болсын, індеттің беті қайтып қоқ болсын деп ақ тілек айта отырып, Таңжарық бабамыздың сағыныш әнін айтып берейін. Қырдума мен
Löpülündey, tamırınday şekenin jeke vaqıt, jeke vaqıt, jeke gün. Ülgürmeyimiz tüsünüp de baykap da keybir sättin nağız vaqıt ekenin dep aqındar jırlağanday. Bugün mineki jaña jıl kuşağın aşıp barlığımızda asqaq ən, kömbirli küy, ädemi jırlar menen özderiñiz men ekranda şın vaqıtlı bolıp otırmız. Jaña jıl kuttu bolsın. Sahanamızdıñ endigi qonağı özderiñizdiñ süyükti änşileriñiz. Mırzatay Bek Sultanoğlu ağamız gelip otur. Mırzatayğa hoş geldiniz. Hoş gördük. Selametsizdermi ekran alındağı barışa öner ser qawım kelip jetken jaña jıldarıñız kuttu bolsın. Jaña jılda är qaşan semiyalarıñızda jañalıq bolsın. Bastarıñız är qaşan aman, dendiriñiz sağ bolsın. Mırzatayğa aq tileğiñizge köp köp rahmet. Mineki selemniñ de säti bar dep özüñiz mineki arnay waqıt çıgarıp konsertimizge kelip jatsız köp köp rahmet. Mineki jaña jıl kuttu bolsın. Sosın endi jaña jılda bir özüñiz men suhbatty bir jaña bastama menen ädemi beyne men bastasak dep otırmız. Ütkeni jaña jılda jarqın beyne dep jatırmız. Dırıs ba? Jarayır rahmet. Her kaşında dayım biz, azil men bastasanız da, ən men bastasanız da boladı. Bərek elde mineki, jaksıga basın aysan, artın öz tüsün ettep mineki. Yendi, jigitke 70 dönörde azdıq edette, bırzağa yendi toy tomlaqta köp köremiz, özünüzdün müna dostlarınızdın içinde azil kalжынğa bölüp jatasız. Tipte yendi, kebir jerde söz top ketip, bärimizdi, şekşilerimizdi qatıp jatatın bir jağınız bar yendi. Yendi, мына бу кичкентай өнөргө кызыгабыз кичкене кезимизден ән айтуу жана да башка баганы өзүң айткандай ән ар өнөрдүн басын устадыңыз деп энди бурунгусун айтпайык азыргысын айтсак кичкене өлөңгө да кызыгам ай бәрекелде кичкене өлөң жазатын жайымда бар энди аздап бәрекелде энди аны өнөрдүн өрүшүндө жүргөн соң әнөргө ар өнөргө канат кагуу борш го энди аны турус түшүнөбүз канеки Mırzağa, kettik onda. Ölöñde oqıp qaldıñız, önörde oqıp qaldıq qanaqay. Ölöñ şüldüñizdi bir sınayıq qanaqay ekran arqalı körermenler men.
Artık айтып алдым ба? Жоқ, эчтең этпейди. Ары жалгастыра алмай калып ят боршуңуз. Мен бир кайым өлөң баштаймын. Уйкасы менен болот, ар жагын өзүңүз жалгастырасыз. Жарай деле шамаша. Көрөйк. Жаңа жыл басымызга бак болуп келсин. Жаңа жыл алтындай так болуп келсин. Баршаңызга бакты тилеп өтөм. Картайтпайтын жүз дейін жас болып келсін. Бәрекелді, ақын өлеңші Мырзағыз шағамызды көріп қуанып отырмыз ғой. Рахмет. Енді қайым өлең демекші енді бұда бір өнердің жанры, өлеңнің жанры. Бір тамашада бір енді кішкене бір қызық болған. Біздің бір жақсы ағамыз бар. Кезінде біздің ұстазымыз, біздің мұғалім болған еді. Ол кісі өлеңменен көп айналысады. Шығармашылық өнерде бар. Сол кісі маған тұрып бір қайым өлең айтайын, соған сен ешқашан да ұйқас таба алмайсың деді ғой. Кәнеке айтып көріңіз, тыңдайық, сонан кейін шамаша бір жалғасатын шығар дедім. Ол кісінің айтқаны ғылымның атасы екен философия деді. Содан біраз қиындау екен. Не дейміз енді ары қарай? Философия мен де таба алмаймын қазір, ойлап отырмын. Философия енді ары қарай не десек болады? Енді дұрыстап кереметтей бір құрап кетпесек те ұйқас үшін болса да бір деме тауып айттым енді. Ғылымның атасы екен философия, отырмайын мен дағы қиға қоқия дедім. Қидың үстіне қоқи отырмайын деген сөз. Содан қасымыздағылар туып күліп тамашамыз ары қарай жалғасып жатты. Енді аздап осындай кішкене бір әзіл отырған ортада кішкене күлдіріп сөйтіп отырамыз енді көңіл күйіміздің жақсы кезінде. Бәрекелді, сөз тапқанға қолқа жоқ. Расында философияға ұйқас тапқан өзі сізге көп көп рахмет. Бұдан кейін айтып жүретін болдық өзі. Жарайды, рахмет, рахмет. Бір күріп алдық әзіліңізге. Әзіл деген соң әзілдің артын жалғай қояйықшы аяға. Баяғыда бізде менің бір естуімде бір осындай бір әзіл болған екен. Мынау Шинжан университетінің әдебиет факультетінде оқыған ағаларымыз болған екен кезінде. Солар енді ауылға қайта да, сосын ауылда жаздай жұмыстарын бітіріп, каникулын күзге таман Үрімжіге қайтады ғой. Сол кезде баяғы жол ұзақ. Сосын енді бекер отырғанша енді бәріміз оқығанымыз әдебиет кәсібі. Ақын болмасақ та ақынға жақынбыз. Жол қысқартайық. Осы қайым өлең бастайық. Бір шумақтан төртеуміз екеміз, төрт тармақ болсын, бір шумақ болады. Онда мен бастайын, сендер артын жалғаңдар деген екен дейді. Сосын біреу бастап дейді. Келеміз Үрімжі деген қалаға десе екінші сайт дейді. Көз тастаймын сонау байтақ далаға деп. Сосын үшінші жігіт айтты дейді. Арыла қалқам осы қаланы арала десе, төртінші жігіт не дерін білмей отырып ләләләде деп қояды дейді. Керемет ұйқас екен. Енді ары қарай табылмай қалған болу керек, енді ләләлә дегеннің өзі бір түрлі қуанышты бейнені көрсетіп тұр. Ләләлә деп мысалы билеген сияқты әдемі көңіл күйді білдіріп тұр, ол да жақсы енді. Дұрыс. Бір шумақтың төрт тағанын төгендеп отыр ғой енді. Бәрекелді, мінекей сұхбатымыз әзілмен басталып, өзіңізді көріп қуанып жатсақ, әзіліңізге шомып бір керемет бір көңіл күйде болып жатырмыз. Сосын Мырзаға енді сіздегі биылғы ең үлкен жаңалықтың бірі бәлкім тыңдармандарыңыз, көрермендеріміз әбден біледі. Мырзаш ағам әншілікті қойып, диктор жүргізуші болып кетіпті. Тілші болып кетіпті. Осы сұрақтарға бір түсініктеме бере кетіңіз қане. Жарайды, жарайды. Мен бұрын Нұлқы аудандық ойын-сауық үйірмесінде істедім 10 жылдай. Содан кейін Күміскөмейден кейін облыстық ән үйірмесінде 3 жыл істедім әнші болып. Ал кейін осы қызметтің алмасу себебінен іле облыстық радио телевизия станциясының қазақ тілді радиосы мені шақырып, бізде осындай бір бағдарлама болғалы жатыр. Ол енді ән күй туралы. Халық арасындағы көміліп жатқан көптеген өнерпаз бар. Соларды осы ортаға шақырып, бір сағаттық бағдарламамен ән яки күй айтып өнеріміз осындай кішкене ән өнерімізді дамытып, ауылдағы көзге көрінбей, көзге түспей жатқан әншілерді әкеліп, радиода халыққа ән салдырып, күй жеткізіп,
халкы таанту бир жагы халкты руханий жак руханий маданият менен суусундатуу. Берекет куттуу болсун, жаңа багыт, жаңа бастама куттуу болсун мынакей. Өнөрүңүз үстөм болсун мынакей. Халкка берериңизден берериңиз мол болсун берекет. Рахмет. Жетибаевга конак келген күнү конак ән салат, конак жок кезде мен ән салып берем. Керемет сөз экен берекетти. Ырзаш ага, энди шешенди тауда, батырды жауда, тулбарды кумда, жигитти сында сыналат дейди. Энди өздөрүңүз өнөр адамсыздар, халыктын көзүндө көп жүрөсүздөр. Энди халыктан келген сын болмайт этеуге аптен болмайды. Сынга калай карайсыз? Бул суроокту өтө дурус койдуң, баурум. Энди халыктан сыналуу бизге бир тарбия мектеп деп ойлойм. Кателешпейтин адам болмайды. Сүрүнбейтин тияк жок деп жатат. Энди бизде де кичкене балалык болгон, сүрүнүп болгон, жыгылып болгон, бирок сол сүрүнгөн орнунан, жыгылган орнунан туруп кеттик. Өнөрдө жүргөндөн кийин халыктан жакшы сөздү келеди, жаман сөздү келеди, өзүң билесиң. Оган энди эч кандай карсы жооп кайтара албайбыз. Халык сынчы, халыктын көзү көрөгөн. Кичкене өзүң да билесиң, кезинде осы 2015 жылдар бир кескин тарап биздин бир кичкене отурус тамашамызда. Энди эчкимдин қателиги деп ойламаймын. Балким балалык болуу керек. Ана жерде кескинди таратып отурган кичкене карындасыбыз, ал да өз достарына осы анчы агалар менен бирге отурмун деп балким соларга өзүнүн биз менен бирге отурганын көрсөтпөкчү болгон болуу керек кичкене. Сол ары карай халыкка үлкөн кате түшүнүк берди. Көптөгөн тыңдармандарым жакшы көрмөй калды. Энди кейин деп Шалкар тарабында сухбатта болдук. Сол кезде түшүндүрдүк, толугу айттык. Өзүм ойлойм, энди ода бир бизге бир кичкене келген тажрыйба болар. Ал биздин кейинги анча күйүшү жаштарга берилген сабак болу керек деп ойлойм. Эч кандай жамандык жок, көңүлүбүз ар кашанда халык үчүн ашык, халык үчүн басыбыз ийүлү, халыкка ән салып берсек, халыкты кичкене маданий, руханий жактан ән менен суусундатсак, ал биздин борушубуз. Энди кереметтей әнчи эмеспиз, халык арасынан чыккан мен де ауылдын баласы, ауылдын әнчиси. Эч кандай бир кәсибий мектеп окумадык. Кичкене кезимизден кызыгуучулук осы Данилхан ага, Отанбек агаларыбыздын әнин эстип жүрүп үйрөндүк. Ар кашанда жүрөгүбүз адал, ниетибиз жакшы болсо бол, тек халык турсунсе бол. Ар кашанда ән салып жүрө берейик. Ар кашанда денибиз сау болсун. Биринчи байлык ден саулык дейт. Ден сау болсо бәрі жакшы. Бәрекелде. Биринчи байлык ден саулык, экинчи байлык оң саулык, үчүнчү байлык ак жаулык деп. Ак жаулык. Ияга, халыктын алдында өмүргө өнөр төгүп, өнөргө өмүр берип, аман эсен өстөп, көлгүл жайнап, азырыңызды айтып, аман эсен жаңа жылга жаңа кадам менен жүрө берейик. Рахмет. Жаңа жыл баршамызга жаңа табыс сыйласын деп кубанудамыз. Келе жаткан жаңа жылыбыз кутту болсун. Бәрекелде. Кубанычтын сәтин тамаша бир ән менен жалгап жиберейик. Армен карай. Казактын кара домбурасы менен Накбайдан да бир ән тыңдасак өзүңүздөн. Ауыл калды аңсаган беткейде. Жүрмөсүн калхатайым ал, тур мекенсин төбөдө өксөй мени. Тосуп тур
kelerimde ansadım aşotalar sevizi. Sağınganda iske jusan jırın ay tavsam aldan oqul jır dönüp. Жатырап қалдық. Рахмет, рахмет. Сосын мырзаға, мақсат биік, межалыс, толғаныс барда, уақыт бар дейді. Ендігі мақсат, ендігі жоба жоспар жайында өзіңізден. 2014 күміс көмей жарыс өткеннен кейін, көптеген концертте болдық. Үлкен-үлкен жарыстарға бардық. Бәрі халықтың қолдауы, қарымды халқымыздың қолдауында. Сахарадан сахнаға шығып, сайрап жүрген жайымыз бар. Кішкене әнші деген атқа ие болдық. Бәрде қарымды халық. Рахмет, әр қашанда халыққа басымыз иулі. Ал енді өзің айтқандай, менде де кішкентай ойларым бар. Енді мынау жаңа жыл, жаңа тауыспен келіп жатыр деп білеміз. Халыққа бір орындаушылық. Есеп беру, кешім берсем деген бір арманым бар. Енді Үрімжіден болама, Шоқ, Құлжада болама, яки ауданда болама, жағдай жар беріп жатса, халыққа бір орындаушылық кешім берсем деймін. Қазіргі ойлап жүрген ойым да, арманым да сол енді. Күле шықса күн сөмірер, айлы түнде түн сөмірер, өріс тауып еңбек етсең, жеті қабат жер семірер дейді. Еңбек ершімді болсын. Халыққа және де шығармашылық жақтан сәтті әті тамаша әндерді бере беріңіз. Рахмет, рахмет. Әрқашанда жаңа да айтып өттік. Жаңа әндер, жаңа бейнеменен халықтың алдында жүрсек, бұл бір біз үшін үлкен қуаныш, үлкен мәртебе деп білемін. Әрқашанда қарымды халқымыз үшін ең жаңа, ең әдемі әндерді сыйлауға дайынбыз. Олай болса сізден тамаша, жаңаша тағы бір жаңа тыңдайық. Жарайды. Бәрекелді. Сыңғырандай жылдардың, сыңғырандай зырғаның, таза өнің.
жанарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған, қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам деп ақындарымыз жырлағандай, ендігі хош келдің жаңа жыл атты сауық кешіміздің сақанасын әдемі аруларға беруді жөн көріп отырмыз. Алдымен таныс білісіп алайық, сосын әдемі әндеріңді тыңдап алайық. Рахмет. Сәлеметсіздер, экран алдындағы көрермендер, барлықтарыңыздың жаңа жылдарыңыз құтты болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Менің есімім Ләззат Медетқызы. Қош келдің жаңа жыл атты концертіне келіп қатынасып отырғаныма қуаныштымын. Рахмет. Барша экран алдындағы көрермендер, өздеріңізбен жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Менің есімім Гүлнар Шеруқызы. Бүгін қош келдің жаңа жыл атты концертіне келіп қатынасып отырғаныма төтенше қуаныштымын. Барлықтарыңыздың, отбасыларыңыздың аман, табыстарыңыздың молдан болуын үміт етемін. Рахмет. Бәрекелді. Олай болса, өздеріңізден тамаша ән тыңдаймыз. Жарайды. Қош келдің жаңа жыл концерттік бағдарламамыздың ендігі қонағы әнші, сазгер, белгілі тележүргізуші, диктор Есбол Мұратжанұлы. Есбол аға, қош келдіңіз. Жарайды. Рахмет. Осындай бір кеш өткізбесіңдер, дүбірлі кештерің құтты болсын. Жаңа жыл сауық кештерің, концерттерің мол-молынан бола берсін. Осындай мықты өнерпаздардың бәрін жиып өткізбесіңдер дегеннен кейін шақырған тілектеріңіз бойынша айтып асығып жеттік міне. Рахмет. Бәрекелді айтамыз.
Эспол агайында, мынау өнөрдө өрүсү бар агаларыбыздын бири болуп, арттарыңыздагы бауырларыңызга үлгү болуп жүрсүздөр, өнөгө болуп жүрсүздөр. Сосын мынакей кат, ак маралым, күлән кыз катарлы әндер халыкка кең таралып өз багасын алып жатыр. Ага, чыгармашылык калай болуп жатыр? Жаксы, энди түйөп аталгандай, сол ага буун үлкен өнөрпаз агаларыбыздын жетегинде соксулөргө таалим алып, мына Жаксыбек агабыз, Ермат агабыз, Нуршат агабыз, Ернар агабыз катарлы көптөгөн композитор агалардын жетегинде соксулөргө ээлик деп, артынан келе жатырбыз өнөрдүн сетинде. Эспирал ага, энди чыгармачылыгыңыздагы эң бир тамаша әндердин бири агыйык акын Мукагалы Макатоевдун сөзүнө жазылган хат әниңиз. Өзімде соланды сүйіп тыңдаймын, кезгесе жақсы орындап та жіберетін жайымыз бар. Енді осы тамаша ән қалай жазылды, қалай туды, соған бір тоқтала кетейікші. Ой бәле бауырым, рахмет. Бұл ән мен осы Күнес ауданы Бестебе ауылында туып өскем. Біздің сол қыстаулық Көктөлік деген бұл Телғара деген жеріміз бар. Сол Телғарада өскен боларма ағиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың бір кітабын бауырым сатып алыпты. Содан үйге келеді ғой. Үйге келіп көріп отырғанда қат деген сөзі көзіме оттай басылды. Қарадым, біздің ауылдың картинасы бейне өзіміздің ауылда өзім жазған өлең құсап жүрегімді жылы тарта берді. Сосын бас аяғы анша болған жоқ, өзі бір сағат маңайында өзі ән тілеп тұрған өлең екен. Сонымен шығып кетті ары қарай. Тамаша, оны Сайран Қақарман деген бауырым орындап жүр. Әзір жастар арасында кең таралып жүр. Расында тамаша ән, жүрекке жеткен тамаша ән болған. Соны өз дауысыңызбен бір экран арқылы бір тыңдап алайықшы. Рахмет, бәрекелді. Орындап берейін. Рахмет бүгінгі экран алдындағы жалпы көрермендерге. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Әрқашанда табыстарыңыз мол, ырысты жыл болсын. Саған таныс садыр қырқа беттегі жыңғыл жусан тобылғылар көп деді. Рақатты іші сырты болдың. Уансаңшы сенде сәулем кеп мені. Сағынышың тек өзіңсің бір ғана. Ұшып жетті қарлығашта тұрнада. Саралағаз жұмыртқалап үлгірді. Кешекеуміз асыр салған жылғада. Жаңғыр жауды нөсірлетті себеле. Көлге қонды ең алғашқы көбеле. Байлық бақыт бәрде барау олда. Әттен сәурем тек сен жоқсың не кере. Сағынышым тек өзіңсің бір ғана. Ұшып жетті қарлығашта тұрнада. Саралағаз жұмыртқалап үлгірді. Кешекеуміз асыр салған жылғада. Сағынышым тек өзіңсің бір ғана. Ұшып жетті қарлығашта тұрнада. Саралағаз жұмыртқалап үлгірді. Кешекеуміз асыр салған жылғада. Саралағаз жұмыртқалап үлгірді. Кешекеуміз асыр салған жылғада. Қандай тамаша ән аға. Осындай жас әндер туа берсін. Мынау ырыстың жетеу жақсы әнің екеуі жақсы дейді. Тағы бір әніңізді сағынадан тыңдайық. Oh,
Берекелді Серік, хош келдің жаңа жыл шағын газеттік бағдарламамызға. Хош келдің. Хош келдік. Баршаларыңызды мынау келіп жеткен жаңа жыл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын. Берекелді, ардақты тыңдармандар, сіздердің алдарыңызда мінекей бүгінгі ән сахнамызға келіп жеткен Өгей Сүмбей өмірде қалу үшін өлең керек, ұрпаққа өнер керек деп ақын Мұқағали Мақатаев айтып өткендей, сол өнерде қанаттанып, ешінде еңбек етіп жүрген өздеріңізге әбден таныс жас әнші, Іле Қазақ автономиялы облыстық кино фильм аударма орталығының жас дыбыс актері Серік Нүсіпханұлы. Бәрекелді Серік, алтындай уақытыңды қиып бүгін мінекей келіп жатқаныңа көп-көп рахмет. Алдымен өзің енді тыңдармандарға бір әдемі жауап болсын. Осы Серік Нүсіпхан десе қазір білмейтін халық болмаса керек енді. Сосын Серік Нүсіпхан осы өнерге ән өнеріне қандай қадам басты, осыдан бастасақ. Жарайды нүке. Мен өзім 87 жылы Шапшал ауданында туып өскем. Сол жерде жаңа бастауыш орталау мектепті оқып, толық ортаны 2005 жылы бітіріп, сол жылдың күзінде Астанамыз Бейжің қаласындағы орталық ұлттар дашөсінде бір жыл дайындықта болдым. Әй, бәрекелді. Бір жыл дайындық біткен соң, келесі жылы 2006 жылы орталық музыка институтында, музыка оқу ағартуы факультетінде 5 жыл сабақ алып, содан мектеп бітіріп қайтып келіп, бірер жылдай өзіміз осы ауылда Құлжа қаласында жаңағы шығармашылықтармен шұғылданып сөйтіп жүрдік. 2014 жылы Іле облыстық қазіргі өзімнің істеп отқан қызмет орным кинофильмдерді аз ұлт тіліне аударып жасау орталығында дыбыс актері болып күн осыңға шейін жұмыс жасап білемін. Секеменеке барлығынан хабардар болдық. Енді мынау ауылдан Астанаға Сахарадан Сахнаға жол салып өзің мінекей халық көңілінде жүрген жас әнші болып жүрсің. Алдымен өзіңнен бір тамаша ән тыңдайықшы. Жарайды, онда бүгінгі осы жаңа жылдық концерт кешіне дайындап берген біраз әндерім бар еді. Сол әндердің ішінде бірі болғанда да бірегей қазір мынау өзіміздің осы өлкемізде кеңінен таралып жүрген өздеріңізге әбден таныс ән Думан Шекібай ағамыздың сөзіне жазылған Мұрат Мұстафа ағамыздың әні Бір шәугім шәй деген әнді. Әй, бәрекелді. Жаңа жылда мына жаңа жыл келу байланысымен барша қормалдарымыз жаңағы ақ жаулықты аналарымыздың құрметіне орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Бір шәугім шәй әні. Тезектері келуші қыраттардан
şayı işeyim sırakta karıp anamızda hiç kaşan jılatmayın gelip gidip turayık sağınış ben aylar emez ara kün bir aptalar gelip gidip turayık sağınış ben aylar emez ara kün bir aptalar param işen kut bulup tura birsin tamgan terim Şirkinay, kanday tamaşan, kaymaqtalgan bir şögümşay, äjemizdin kolundan ışken, awıldın berekesime merekesin keltiretin, sonday keremet bir ädemi täbiqatta jazılgan än eken, än keremet eken, önerin üstün bolsun. Jarayt ekran aldındagı barşa tıngdarman, än süyür qawım, özleriñizde aldımen mına kelip jetken jaña jıl merekeleriñiz ben, jäne de bir kuttuktagım kelet. Kelesi kurmetteriñizge Kızır geldi Abdurrahman Ulağamızın sözümen müzikasına jazılgan ädemen Aqqarda turgan Aqqayın degen ändi tartıp öteyin. Qabıl alıñızdar. Aqqarda turgan aqqayın
Hoş geldin жаңа жыл концерттік бағдарламамыздың ендігі қонағы өнердегі аға әпкелерінің жолын қуып, жас әнші болып, өзінің арманын әнмен жалғастырып жүрген жас буын әнші азаматымыз. Танысып алайық алдымен. Рахмет. Армысыздар, құрметті экран алдындағы көрермендер, жаңа жылдарыңыз құтты болсын, отбасыларыңыз аман болсын, жаңа жылда бәріміз жаңа табыстарға жете берейік. Мен Нұрлыбек Нұрданбауден сіздерге жалынды сәлем. Ал Нұрлыбек бауырым, мынау өнердегі алғашқы қадамың өрісті болсын. Бүгінгі сағынаға қандай бір тамаша ән ала келдің? Жаңа жылға сауға ретінде өзімнің орындауымдағы «Су жаңа ән» жақында клипі түскен, Әлен Сағатханұлының сөзіне жазылған Сыдықжан Ысқақбекұлы ағамыздың «Есіл құрбым» деген жаңа әнін ала келдім. Hoş geldin жаңа жыл концерттік бағдарламамызға. Өзің жаңа ғана тамаша ән салып, мінеки жаңа жылда жауған аппақ қардай әдемі көлік пенен сахнамызды сәнге бөлеп тұрған жайың бар. Hoş geldin. Рахмет. Өздеріңіз осылай ортада дайындап беріп,
Kalmışım, cana kalmışımız da dayanıp görmelerinizde şeksiz alısım var. Özüm Bürümdür Ağdan'dan Sayra'da ağızınız olam. Osu cana jılığa katkım arınan iki aydın barım. Özümün sözümde yazılan. Birevi hoş geldin cana jıl. Endi birevi kim bilir dostlarım. Cana jıl kuttuk olsun. Ot baslarınızda bakıp birbirinizi soluk dileyim. Bərəkədə. Bəli olsa Sayra. Vaqt bölüb sağınağımıza gələb ötürkəsin, qanamına nur olsun, yedigə əlində birgə tında olayıq. Rahmet.